Қазақстандағы президенттік сайлауға қатысты пікірмен Францияның шығыс тілдері және өркениеттерін зерттеу институтының профессоры Катрин Пужоль бөлісті. 30 жылдай уақыт бойы ол Орталық Азия елдерін, оның ішінде Қазақстанда зерттеумен келеді. Өзінің бұл саладағы мол тәжірибесіне сүйене отырып, профессор біздің еліміздің аймақтағы рөлінің аса маңызды екендігін және елдің тәуелсіздік жылдарында қол жеткізген табыстарын ерекше атап өтті. Оның айтуынша, сайлау елдің ішкі мәселесі, ал ел халқы бір ауыздан қабылдаған бұл шешімге тек құрметпен қараған жөн. Мен сіздердің елдеріңізде келесі жылы парламенттік сайлау өтетін жақсы білемін. Сондықтан екі сайлауды қабаттастырмай, президент сайлауын биыл өткізген өте дұрыс санаймын. Және бұл шара елдегі қазіргі қалыптасқан тұрақтылықты одан әрі нығайта түседі деп ойлаймын. Елдегі сайлау белгіленген уақытта табысты өтіп, халық өз қалаған президентін сайлап алатынына сенімдімін.